Сәлем баршаңызға достар, сіздермен Ләззат. Бүгін сіздерге осындай жұмсақ, өте дәмді нанның рецептісімен бөлісемін. Сіздер бұл нанды бір рет жасаған соң жиі жасайтын боласыздар, және де дүкеннен сатып алғыңыз келмей қалады. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең әуелі ыдысымызға жылы сүт, жылы суымызды құямыз. Менде сүт салқын болғандықтан үстінен ыстық су қойдым. Сонда екі массамыз араласып жылы болды. Жылы сүтімізге үстінен тұз және де қантымызды салып, екеуі ерігенше жақсылап араластырып алыңыздар. Ең бірінші ертіп алғанымыз дұрыс болады. Содан соң сұйық майдың біразын құйып, кішкентайын ғана алып қалыңыздар. Ең соңында бізге сұйық май қажет болады. Жақсылап араластырамыз. Оның үстінен аштықы саламын мен. Анам солай үйреткен, сондықтан дәл осылай жасаймын. Жақсылап араластырып, өте жұмсақ қамыр илейміз. Тым қатты жұмсақ, қолға жабыспайтын, тым қатты емес, қамырды жақсылап илеп алатын боламыз. Және де жаңағы соңында алып қалған сұйық майымызды ең соңында құямыз, және де қамырымызды жақсылап илеп жіберіңіздер. Сонда сіздердің қамырларыңыз одан сайын жұмсақ болады, және тостақтарыңыздан қамыры жабыспай өте әдемі алынатын болады. Қамырымызды жақсылап илеп болған соң бетін жауып, 1,5 сағатқа көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз ашуы керек. Міне қамырымыз ашып көтерілді. Көріп тұрғандарыңыздай өте күшті болып көтерілген. Әрі жұмсақ, тостаққа ешқандай да жабыспады. Көрдіңіздер, мен бұл қамырдан кішкене күлше нандар жасадым. Тым үлкен нан жасаған жоқпын. Енді ол сіздердің өз қалауларыңыз бойынша. Мен бірдел болсын деп кішкене таразыға тартып алдым. Сіздерде дәл солай жасасаңыздар болады. 220-200 граммнан өлшеп жасадым. Менде 6 нан шықты. 6 нанымызды осындай противенімізге қойып, менде барлығын сыйдырайын деп барлығын сала салдым. Егер сіздер төртеуден пісірсеңіздер, бір-біріне жабыспай әдемі болып піседі. Менде бір-біріне жабысып қалды, ештеңе етпес. Дәл осылай жасап, бетін 15 минутқа жауып қойыңыздар. Сонда біздің қамырымыз көтеріледі. Нандарыңыз ортасын дәл осылай басып, нан шеккішпен ортасын басып шығыңыздар. 15 минут тұрған қамыр көтеріліп, одан сайын жұмсақ бола түседі. Сол үшін міндетті түрде нандарыңызды жасап, үстін жауып қойыңыздар. Егер нандарыңыз қып-қызыл әдемі болып піскенін қаласаңыздар, бетіне жұмыртқа жағыңыздар. Мен бетіне жұмыртқа жақтым, бірақ болмаса ол міндетті емес. Дәл осылай жұмыртқаны жағып, бетіне күнжіт пен макты араластырып, сеуіп шықтым. Пештеріңізді алдын ала 220 градусқа қыздырып қойыңыздар, және де қызып тұрған пешке нанымызды салып, қызарғанша пісіріп аламыз. Сіздерде міндетті түрде жасап көріңіздер, көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ болып шығады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Егер менің рецептпен жасап көріп жатсаңыздар, комментарияға өз ойларыңызды, пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Егер видео пайдалы болып жатса, лайк басып, менің арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сіздермен болған Ләззат.